بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وقائدنا وقدوتنا وقرة عيوننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا وصلاحا في الدين والدنيا يا أكرم الأكرمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті жамағат, бауырлар, ағалар, інілер, Алла Тағала бүгінгі біздің жиынымызды, мәжілісімізді өзінің құзырында мақталған, періштелері қоршаған, рахымына бөленген мәжілістен, жиыннан етсін. Алла Тағала әрбір осы бүгінгі сұхбатқа басып келген қадамдарыңызды сауаптан жазсын. Және Алла Тағала ертең өзінің құзырында Фирдаус жәннатта осылай сұхбат құрып, шүйіркелесіп отыруды нәсіп етсін. Бүгінгі сүре бізде Әл-Кафирун сүресі, кәпірлер сүресі. Кәпір деген кім? Кәпір деген ақиқатты жасырушы адам. Кафара деген, яғни жасыру деген сөз. Ақиқатты жасырушы адам, яғни оған ақиқат келіп тұр. Бірақ ақиқатты мойындамай қарсы шығып тұр, ақиқатты жасырып тұр. Бірақ өзі жасырып тұрғанын білмеуі мүмкін. Исламды мойындамаған, Алланы мойындамаған адам ақиқатты жасырып. Әл-Кафирун сүресі 6 аят. Ибн Мәсуд, Имам Әл-Хасан, Айкрима риуаят етеді. Кафирун сүресі ол Меккелік сүре дейді. Меккеде түскен сүре. Қалай түсті, қазір оның себебіне келеміз. Яғни, кәпірлер деп арнайы исламға қарсы шыққандарға қатысты түскен сүре. Олармен қандай қарым-қатынаста болуымыз керек, сол ережені сызып берген сүре. Сол қағиданы бізге көрсететін сүре. Біз мұсылман еместермен қандай қарым-қатынаста болуымыз керек. Біздің дініміз зорлық діні емес. Қазір осы сүреде оны көреміз. Бұл сүре жайында, бұл сүренің артықшылықтары, бұл сүренің қасиеті жайында не айтылады? Анас ибн Малик радиаллаху анхудан риуаят етіледі. Анас кім екенін білесіздер ғой. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның қызметші сахабасы. Анас ибн Малик. 10 жасында Мединаға, мединалық сахаба, ансар сахаба. Жасы 10-да болған кезде анасы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға қызметіне әкеліп берген сахаба. 10 жыл пайғамбарымыздың жанында болды. Қажет болатын болса, дәретке пайғамбарымыз шыққан кездерде де сол кезде қызметін пайғамбарымызға жасаған, яғни дәрет суларын әкеп беріп, дәретке қажетті дүниелерін алып кеп беріп жүрген. Сондай сахаба. Анас ибн Мәліктен көптеген риуаяттар келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның ерекшеліктерін, пайғамбарымыздың мінезі жөнінде, пайғамбарымыздың жаратылысы жөнінде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның ұйқысы жөнінде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның жүріс тұрысы, денесіндегі ерекшеліктері, көп деген сондай нәрселерді, сондай ақпараттарды, риуаяттарды бізге жеткізген сахаба Анас ибн Малик. 10 жыл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қасында болдым. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, сен неге мұны бұлай істедің деп маған олай бір ескерту жасамады дейді. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның жанындағылармен қаншалықты жұмсақ болғандығын көрсетеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хафифул джанб болған жаратылыс. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Хафифул джанб деген не ол? Хафифул джанб деген, яғни жанындағыларға жеңіл адам. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің сахабаларына жеңіл болған. Пайғамбарымызбен бірақ бір көргенде, сыртынан көргенде пайғамбарымыздан жаңағыдай қорқып, бір жаңағыдай бір сұсы басатын кісі болған. Бірақ араласа келе, кәдімгідей жеңіл. Жеңіл сөйлеседі, жеңіл араласады. Кең. Қазіргі тілмен айтқанда пайғамбарымыз кең адам болған. Майда шүйде әрбір мысал үшін жаңағыдай басқан қадамын сахабаларының аңдып, шұқылап. Кейбір басшылар бар ғой жаңағы, өздерінің қызметкерлерінің соңына түсіп алып жаңағы.
әрбір жаңағыдай отырған орындардың бәріне камераларды қойып сол камераны қарап қызметшілерін аңдумен өткізеді таңертең кешке дейін. Ондай болмаған пайғамбарымыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жанында жүрген адам бір рахаттанатын болған. Неге? Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жанында жүрген адамдарды тәрбиелеу тәсілі көп жағдайда сондай кең жолмен болған. Тікелей өзіне зекіп емес, басқаша қылып. Қазақ айтады ғой, қызым саған айтам, келінім сен тыңда деп. Сондай тәсілмен тәрбиелеген сахабалар көп жағдайда. Кейбір өлер осылай айтады екен, ол сөз дұрыс емес қой деп. 20 адам отырады, немесе 40 адам отырады, соның ішінде ол айтқан, сол сөзді айтқан адам, немесе сол қателікті жасаған адам өзі біліп отыр. Бірақ пайғамбарымыз солай айтады. Ананы тәрбиелейді, қалған топтың бәрін тәрбиелейді. Олардың барлығы сол қателікті жасамайтын болады. Тәсіл. Егер де тек қана мысал үшінге сол қателікті жасаған айтқан адамды жеке шақырып алып сөйлессе, ол да бір тәсіл. Ол ғана түзеледі де, қалғандары ол мәселені білмей қалар еді. Бірақ көп жағдайда солай. Анас ибн Малик айтады: "Қала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям, қаль қул я айюхал кафирун таъдилу рубъал Қуръан" дейді. Біз өткенде Ихлас сүресіне байланысты айтқанбыз. Құранның үштен біріне тең деп. Енді пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям айтады мына жерде: "Қул я айюхал кафирун" сүресі Құранның төрттен біріне тең дейді. Төрттен біріне тең. Яғни кімде кім "Қул я айюхал кафирун" сүресін оқыса, ол Құранның төрттен бірін оқығандай сауап алады. Пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям бұл жерде Анастан келген риуаятты айтып отыр. Сосын тағы бір хадисте Ибн Умар радиаллаху анху жеткізеді: صلى النبي صلى الله عليه وسلم بأصحابه صلاة الفجر في سفر. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларына өзінің имам болып бір сапарда намаз өтіп берді, таң намазын өтіп берді дейді. فقرأ قل يا أيها الكافرون. Бірінші рәкатта وقل هو الله أحد. Яғни قل يا أيها الكافرون من قل هو الله أحد сүресін оқыды дейді намазда. Көрдіңіздер ма? Таң намазында пайғамбарымыз сапарда жеңіл оқиды. قل يا أيها الكافرون Ихлас сүресі екеуі өте қысқа сүрелерде. Пайғамбарымыз сол екеуін ғана таң намазында оқып отыр. Парызда имам болып тұр сапарда. ثم قال قرأت بكم ثلث القرآن وربعه. Қазір сендерге Құранның үштен бірі болып саналатын сүремен төрттен бірі болып саналатын сүрені оқыдым деді пайғамбар. Үштен бірі болып саналатын болса да Ихлас сүресі, төрттен бірі болып саналатын Қул я айюхал кафирун. Яғни кафирун сүресі неге олай төрттен бірі болып саналады? Біздің шариғатымыздың, дініміздің ең негізгі міндеті не? Пайғамбарлардың барлығының ең негізгі міндетіне ол таухидті жеткізу. Алланың бір екендігін жеткізу. Алланың бір екендігін, Алла Тағаланың жалғыз жаратушы екендігін, Алла Тағаланың жалғыз тәңір екендігін, басқа ешқандай тәңір жоқ, соны жеткізу. Егер адам баласы соны білетін болса, онда ол екі өмірде оның ісінің бәрі түзеледі. Содан басталады, таухидтен басталады мәселенің барлығы, Алланы бір деп танып, бір жаратушыны ғана мойындаудан басталады. Пайғамбарлардың барлығының міндеті сол болған. Біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның міндеті сол. Ал ол таухидке қайшы келетін дүние Аллаға серік қосу. Алла Тағала Ниса сүресінде бір емес екі жерде айтады: Инна Аллаха ла йағфиру ан йушрака бихи ва йағфиру ма дуна залика лиман яша. Алла Тағала шын мәнінде өзіне серік қосқанды ешқашан кешірмейді деп отыр. Яғни кешірмейді оны. Бірақ одан басқа күнәларды қаласа кешіру мүмкін. Яғни таухидқа қайшы келетін іс таухидқа
Ол ең үлкен күнә. Алла Тағала оны қабылдамайды. Себебі, қашан біз Аллаға серік қоссақ, Алла сақтасын. Онда біз Алла Тағаланы кемсіткен боламыз. Алла Тағала тәкаппар. Қандай мағынада? Алла Тағала барлығынан ұлық. Алла Тағала тәкаппарлық тек Алла Тағалаға тән, яғни Алла Тағала біздің барлығымыздан артық болса да, жаратушы себебі ол. Сондықтан тәкаппарлық адамға емес, Аллаға тән. Басқалардан өзін жоғары санау деп өткен тәкаппарлықты айттық қой, Аллаға тән. Яғни, Ихлас сүресіне қарайтын болсақ та, Кафирун сүресіне қарасақ та, осы мақсаттың төңірегінде таухидтың. Ихлас сүресін өткенде айтып өттік тәпсірін. Енді Кафирун сүресінде қарап отыратын болсақ, бір Алла Тағалаға құлшылық қылу жөнінде кетеді. Яғни, басқа құлшылық етілетін, құлшылыққа жаңа шақырылатын басқа дүниенің барлығынан бас тарту бұл жерде. Кәпірлердің яғни. Исламға қарсылардың, қайшылардың. Ибн Аббас радиаллаху анху айтады осы жөнінде. Лейса фил Құрани Ашадду ғайзан ли иблис минха, ляннаха таухид ва бараату мин аш-ширк. Ибн Аббас. Кафирун сүресінде. Иблис үшін дейді, иблисті осы Кафирун сүресінен басқа сүре жоқ, қаттырақ ашуландыратын дейді. Қаттырақ иблистің жаңағы қанын қайнататын дейді. Иблис. Себебі бұл сүреде таухид бар, және Аллаға серік қосудан толығымен бас тарту бар дейді. Иблис ең иблисті ашуландыратын, иблистің былай қарағанда қатты жынын келтіретін, иблисті қинайтын нәрсе шайтанды. Ол біздің таухидіміз ең негізі. Себебі иблис ол ант ішкен Алланың құзырында. Мен сенің құлдарыңның жолына отырып алам, сөйтіп тура жолдан тайдыруға тырысамын деп ант ішкен. А тура жолдың барлығы да иманнан, таухидтан басталады. Аср сүресінде не дейді Алла Тағала? Уәл аср иннал инсана ләфи хуср. Кешкі уақытқа серт. Яғни Алла Тағала өзінің жаратылыстарынан нені қаласа, соған сонымен серт етеді. Нені қаласа? Бірақ Алла Тағала серт еткен дүниелер, демек ол көбірек қасиетті деген сөз. Құранда серт, Алла Тағала серт еткен жаратылыстар көп. Уақытқа серт етеді Алла Тағала. Күнмен серт етеді, аймен серт етеді. Бірақ бізге бір Алланың атымен серт етеміз. Басқа нәрсемен бізге серт етуге рұқсат берілмеген. Шын мәнінде екінші аят айтады, адам баласы зиянға ұшырайды дейді. Зиянның ішінде адам баласы бітті, бәрі кетіп отыр. Бірақ ол зиянға ұшырайтын қатарына кірмейді кімдер? Исключение кетіп отыр. Адам баласы зиянға ұшырайтын адам баласынан иллаллазина аману. Ең бірінші Алла Тағала айтып отыр. Кімдер? Бұл қатарға, бұл санатқа кірмейді. Иман келтіргендер деп бастап отыр. Иман келтіргендер кірмейді. Яғни иманнан, таухидтан бастап отыр, сенімнен бастап отыр. Тура жолдың барлығының да, бақыттың барлығының да, берекенің барлығы таухидтан басталады. Алланы бір деп танудан. Алла Тағаланы ұлықтаудан. Егер біз жаңа айтып өттім ғой, Аллаға серік қосып, бір Алланың құдіретіне күмәнданып, күдіктеніп қалатын болсақ, Алланы кемсіткен боламыз, Алланы ашуландырады ол. Демек, шайтан осыдан бірінші тайдыруға тырысады. Әрине, таухидтан бірден тайдыра алмайтын адамды шайтанның әртүрлі тәсілдері бар. Оны енді бөлек дәрістерде айтармыз. Сол айтады, себебі бұның ішінде, бұл Кафирун сүресінің ішінде таухид бар, және шіріктен, Аллаға серік қосудан толығымен бас тарту бар дейді. Тағы бір риуаятта келеді. Құл я юхал кафирун ва құл ху Аллаху ахад аннахума тубри ани минан нифак. Кафирун сүресі мен Ихлас сүресі дейді. Екеуі адамды екі жүзділіктен тазартады дейді. Екі жүзділіктен тазалайды дейді. Екі жүзділік деген ең үлкен дерттердің бірі, Алла сақтасын. Яғни, сырты бүтін, іші түтін дейді қазақ оны.
Сыртымен, тілімен иман келтіреді, жүрегімен иман да жоқ. Ең қауіпті адамдар да солар. Алла Тағала Бақара сүресінде қарайтын болсаңыздар, момын мұсылмандарға байланысты Бақара сүресінің басында 5 аят айтады. Кәпірлерге байланысты 3 аят айтады. 3 аятта әңгіме қылады. Ал екіжүзділер, мұнафиқтар жөнінде 13-14 аятта әңгімелейді. Әртүрлі мысалдармен. 13-14 аятта мұнафиқтарды. Мұнафиқтық деген ол исламға, мұсылмандарға зияны келетін ең шайтанның үлкен құралдарының бірі. Сол арқылы мұсылмандардың арасына іріткі салады, нифақ арқылы. Сол адам арқылы мұнафиқ. Алла Тағала Құранда айтады: "Иннал мунафиқина фид-даркил асфали минан-нар" дейді. Шын мәнінде мұнафиқтар, екіжүзділер, олар тозақтың ең төменгі қабатында болады дейді. Алла сақтасын. Тозақтың ең төменгі қабатында болады. А мұнафиқ деген кім? Мұнафиқтың белгілері бар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтқан. Аятул мунафиқи саласа. Иза хаддаса казиба. Ва иза ваъада ахлафа. Ва иза тумина хана. Үш белгісі мұнафиқтың. Егер ол сөйлейтін болса, өтірік айтады, уәде берсе, уәдесін бұзады. Аманат берілетін болса оған, онда аманатқа қиянат жасайды дейді. Мұнафиқтың белгісі. Кімде кім осы кейбір белгілердің, кейбір осы мысал хадисте айтылған жаңағы мәселелердің біреуі болатын болса біреуде, онда ол тез арада өзі нәпсісін емдеу керек, жан дүниесін емдеу керек. Өтірік айтатын болса кейде немесе, бұл мұна нифақтың белгілері. Ол адам ертең мұнафиқ болуы мүмкін, Құдай сақтасын. Өтірік айтқан адамның бәрі бірден мұнафиқ болып кетті деген әңгіме емес, бірақ ол мұнафиқтыққа жолға кетіп баратыр, белгілері онда бар деген сөз. Осы нифақтан тазартады дейді. Енді бұл Кафирун сүресіне байланысты айтылған, Кафирун сүресінің артықшылығына байланысты айтылған риуаяттар, хадистер. Демек, Кафирун сүресін кімде кім оқитын болса, онда ол Құранның төрттен бірін оқығандай сауапқа ие болады. Құранның төрттен бірін, 25% сауапқа ие болады. Сондықтан біз Кафирун сүресін түнде жатарда да оқимыз. Кафирун сүресі біздің таухитымызды нығайтады. Алланы бір деп тануымызды нығайта түседі. Аллаға деген құлшылығымыздағы таухитті нығайтады. Ибн Исхақ ва ғайруху және басқалар Ибн Аббастан риуаят етеді. Осы сүренің түсуіне байланысты. Әл-Валид ибн Аль-Мұғира, Әл-Ас бин Уаил, Әл-Асуад бин Абдул-Мутталиб ва Умайя бин Халаф. Бұлардың барлығы да мүшриктердің үлкендері, Құрайштардың пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға дұшпандық жасаған мүшриктердің, Құрайштардың үлкендері. Сол пайғамбарымызға саллаллаху алейхи ва саллямға келеді. Я Мухаммад дейді. Ей Мухаммад. Халумма фалнабуд ма табуд. Сұрақтарын қараңыз. Давай мен біз сенің құлшылық жасап отырған Құдайыңа құлшылық қылайық деді. Фалнабуд ма табуд. Ва табуду ма набуд. Сен біздің құлшылық қылып отқанымызға сен де құлшылық қыл деді. Солай болайық. وَنَشْتَرِكُ نَحْنُ وَأَنْتَ فِي أَمْرِنَا كُلِّهِ. Біздің бүкіл жаңағы ісіміздің барлығы ортақ болсын. Құлшылығымыз да ортақ болсын. Сенікін де қабылдайық, сен біздікін қабылда. Солай өмір сүрейік. Шайтан ғой. Шайтан сет берді ғой. Мен отырып аламын деді ғой, адастыруға. Сенің құлдарыңның тура жолына отырып аламын деді. Солай мүшриктер келіп отыр. Ол шайтан мәселесін мен айттым ба, айтпадым ба? Шайтан жындардан да, адамдардан да болады шайтан. Шаятинул инси вал джин деп Құранда Алла Тағала айтады. Адамдардан және жындардан болған шайтандар деп. Адамдардың шайтандары кейде жындардың шайтанынан көбірек күштірек болуы мүмкін. Менше Нас сүресінде ол мәселені айтып өттік. Фа ин кана аллази джита бихи хайра мимма би айдина кунна қад шаракнака фи. Егер сенің алып келген дінің,
сенің айтып атқан әңгімең жақсы болатын болса, біздің дінімізден, біздің мысалы жаңағыдай бұттарымыздан, біздің қолымызда бар нәрседен, біздің жаңағы пікірлерімізден артық болатын болса, онда біз сол жақсы нәрсеге ортақтасамыз сенімен, деді. Ва ахадна би хаззина минху. Ва ин кана аллази би айдина хайран мимма ядик, мимма би ядик, кунта қад шарактана фи амрина. Егер біздің дініміз, біздің құлшылықтарымыз сенің дініңнен, сенің шақырып атқан дүниеңнен артық болатын болса, жақсы болатын болса, көбірек берекелі болса, онда осы жақсылыққа сен ортақтасасың, деді. Айла ғой. Айла бір нәрсе қып Мұхаммедті қайтару керек. Тоқтату керек. Қауіп төніп тұр. Қауіп төніп тұр. Биліктен айырлайын деп тұр. Арабтар жақсы білді. Неге пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам бұншалықты қарсы шықты олар? Барлық тәсілдерін қолдана отырып тоқтатуға әрекет жасады. Көріп тұр, ертең Мұхаммед егер де пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам жаулап алатын болса жүректерді, аналардың дінін, олардың жаңағы бұттарын, олардың ұстанымдарын, олардың пікірлерін, бүкіл барлығын өзіне бұрып алып, олар жоқ қылатын болса олардың барлығы, онда көріп тұр, айырылады көп нәрседен. Ақшадан айырылады. Анау бұттарына келіп табынатын, соған келіп жаңағыдай ақша тастайтын, оны қаржыландыратындардың барлығы кетеді Мұхаммедке қарай, саллаллаһу алейхи уассалам. Сондықтан олар ақша мен биліктен айырылайын деп тұр, сол үшін барын салды. Болмаса дін маңызды болатын адам мынандай әңгімен айтпайды. Егер олар өздерінің ұстанып жүрген дінін керемет, ол ең дұрыс дін деп сенетін болса, солай ұстанатын болса, оны айтпайды бұны. Кім айтады олай? Өзінің пікірін дұрыс деп сенетін. Барып мысал үшінге, қазір басқа кейбір діннің өкілдері өздерінің мысал діндерін дұрыс деп есептейді. Келе ме бізге мысал? Давай сендерге бір жұмаға, бір жұмаға біз келейік, сендер жексенбі күні бізге келіңдер деген секілді. Айтпайды ғой. Себебі олар сенеді. А бұлар соған барып жатыр. Себебі қауіп төніп тұр ғой. Қауіп төніп тұр. Ар жақтағы мүдделеріне, олардың интерестеріне былай қарағанда қауіп төніп тұр. Сондықтан келді пайғамбар мысалы сенім алдында. Тоқтатайық мынаны, деп. Себебі анау өздерінің бұттарын, өздерінің діндерін, олар өздеріне келіп атқан адамдарды сол арқылы олар не істеді? Құрайыштар Меккені билеп отырды. Кааба арқылы Меккені билеп отырды олар. Сол жердегі бұттар арқылы Меккені билеп отырды. А билік деген дүние, ол оның ләззаты басқа. Айырылғысы келмейді одан құрайыштар. Көрдіңіздер ма? Сол кезде Алла Тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға не түсірді дейді? Қул я айюхал кафирун. Оларға айт, деді. Сенің сөзің емес ол, менің сөзім, деп отыр Алла Тағала. Ғұламалар айтады, егер де я айюхал кафирун деп бірден басталып кеткенде дейді. Солай басталып кеткенде дейді Құран аяты. Айт деген сөз жоқ. Ей кәпірлер деп басталғанда бірден дейді. Онда айтады, аналар құрайыштар бұл сенің сөзің деп сенбесет, дейді. Бірден оны жоққа шығаратын еді, сен олай айтпа бізге, деп. Бірақ Алла Тағала қалай келіп отыр? Қул деп бастап отыр. Айт оларға, деп бастап отыр. Айт, сенің сөзің емес, мен сөзім. Ей кәпірлер, ла а'буду ма та'будун. Сендер құлшылық ететін дүниелерге мен құлшылық етпеймін. وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ. Сендер менің құлшылық ететініме құлшылық етпейсіңдер. وَلَا أَنَا عَابِدُ مَا عَبَدْتُمْ. Сендер құлшылық еткен нәрсеге мен құлшылық етпеймін. Қайта-қайта қайталанып келеді. Сосын арғата لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ. Сендерге өздерің діндерің, менің өзім дінім өзіме. Өздерің діндеріңмен бағана мен не айтып бастадым? Әрбір діннің ол адасқан болса да, ол Аллаға серік қосатын болса да, ол оны көп құдайлыққа итермелейтін болса да,
Ол сол дінді ұстанушыны басқаларға зиян демейді, бірақ малғы жіберетін болса да оның өмір сүруге құқы бар. Айтып жатыр, сендердің діндерің өздеріңе, мен дінім өзіме. Алла Тағала тағы бір аятта айтады: "Уала тасуббу ллазина ядауна мин дуниллахи фаясуббуллаха адван бигайри илм". Сендер анау басқа Алладан басқа дүниелерге құлшылық жасап, Алладан басқа дүниелерге табынып атқан, солардан сұрап атқандардың құдайларын сөкпеңдер дейді Алла Тағала. Будданың құдайын барып сөкпей дейді. Басқа діндердің көп, еврей болсын, христиан болсын, сөкпеңдер оны барып дейді. Мүмкін ол кришнаит болады, сөкпеңдер, оны құдайларына тел тегізбеңдер дейді. А сендердің кесірлеріңнен олар не істейді? Келіп надандықпен сосын Алланы сөгеді олар дейді. Фаясуббуллаха адван бигайри илм. Сендерге дұшпандық жасап, сендерден кек алайын деп Алланы сөгеді дейді. Яғни олардың Алланы сөгуіне біз егер де олардың құдайларын кемсітетін болсақ, олардың құдайларын сөгетін болсақ, немесе мысалы жаңағыдай аяққа таптайтын болсақ, онда біз Алланың сөгілуіне, яғни дінге қарсы болуына, олардың исламды сөгуіне, исламның дұшпаны болып кетуіне себепші боламыз. Жай өзімен өзі өзін дін ұстанып жүрген адамды. Қазір не болып жатыр? Барып Ауғанстандағы, сосын кешегі Сириядағы, Ирактағы, баяғыдан гректердің уақытынан жаңағы антикалық кезеңіндегі сақталып келеатқан мысалы нелерді, мүсіндердің бәрін қиратты. Әлемге оларды варвар қып көрсетіп отыр. Сол арқылы қазір мұсылмандарды жек көріп баратыр. Одан қалы кеше тағы бір жаңалық шықты. ИГИЛ 250 христиан баланы айуандықпен өлтірген. Балаларды өртеп өлтіріп отыр. Кәдімгідей андай не темір тордың ішіне қойып өртеп өлтіріп отыр. А пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жай ғана жәндіктің өзін өртеп азаптап өлтіруге тыйым салған. Себебі ла юъаззибу биннари илля ахлуннар, я илля халиқуннар дейді. Яғни отпен тек қана отты жаратқан Алла Тағала ғана азаптайды дейді. Еш нәрсені тірі жанды біз отпен азаптауға құқым жоқ, ол харам. Малды сойған кезде біздің дініміз егер де сойғыларың келсе, малды бауыздағыларың бауыздайтын болсаңдар, пышақты дұрыстап өткілеп алыңдар дейді. Тез-тез өлтіріңдер дейді. Фа ахсинул қитла дейді. Фа ахсинул зибха дейді. Ана жануарды біз қинамауымыз керек. Пышақты дұрыстап өткірлемей, оны қайта-қайта тартып, одан қала берсе, соншалықты біздің дініміз гуманный дін, ана пышақты малдың көзіне көрсетпеңдер дейді. Мал қинамау керек. Психологический стресске түсірмеу керек оны. Оның басқа да жақтары бар. Ол алдын ала психологический стресске түсіп қалатын болса, оның қаны дұрыс шықпай қалады. Ертең ол мұсылманның өзінің денсаулығына зиян. Ана қаны толығымен ақпаған етті жегеннен кейін. Көрдіңіз бе? Артында іздей беретін болсаң, бұның сондай хикметтер, даналықтар көп та. Ал ол қалай мысалы барасында адамды кәдімгі темір тордың ішіне кіргізіп қойып өртеп өлтіріп отыр. Алла сақтасын. Бұл дін емес бұл. Бұл дін емес, 18-ші ғасырдағы уахабилер қозғалысының жалғасы да бұл. Шиіттердің кейбір жаңағы аяғы ауыр әйелдер неғылған өлтіреді аяғы ауыр әйелді. Құрсағындағы баланы да қалдырмау керек деп, соның қарын жарып, сөйтіп құрсағындағы баланы найзамен түйреп өлтірген кездер болған. Алла сақтасын. Яғни біздің дініміз осылай. Әрбір діннің өмір сүруі. Бірақ сен басқа дін өкілдерін шақырғың келе ме, ереже бар. Алла Тағала Нахл сүресінде айтады: "Удуу иля сабили роббика бил хикмати вал мауизати хасанати ва джадилхум биллати хия ахсан". Болды. Раббыңның жолына ең бірінші даналықпен шақыр дейді. Хикметпен шақыр дейді. Дінге, яғни сен адамды шақырғың келе ме, намазға,
үндегін келе ма, халалға қарай шақырғын келе ма, оның харамын тоқтатқын келе ма, онда ең бірінші хикметпен бастау керек. Хикмет деген не ол? Хикмет деген әрбір істі өзінің уақытында және орнымен жасау. Хикмет. Бірінші ереже. Уақытымен, орнымен айту керек. Уақытымен, орнымен дағуаттың сәрекетін жасау керек. Уақыты кеп тұр, орны емес па, ол болмайды. Орны кеп тұр, бірақ уақыты келген жоқ па, ол адам әлі сезін, сен сөзін көтеретін уақытта емес. Тағы да болмайды. Мешітке келді мысалы үшінге, удаймас бір кісі. Келіп, мешітке келіп, ана жерге отыр. Ол бәрі сөзің түсінбейді ол. Дұрыс, мешітте орны шығар, нағыз уағыз айтатын. Бірақ уақыт келген жоқ, ол бірінші басын, ана мастығынан жазылу керек бірінші. Сен қазір қанша уағыз айтсаң да ол дармайды оған. Не қабылдайды ол мастығы мысалы? Мысалға да, әр нәрсенің өзінің уақыты болады, орны болады. Солай жасау керек. Екінші ереже, уәл мауизатил хасана. Көркем сөзбен, әдемі сөзбен. Алла Тағала Құранда айтады: قل لعبادي يقولوا التي هي احسن ان الشيطان ينزغ بينهم ان الشيطان كان للانسان عدوا مبينا. Мен құлдарыма айт дейді, пайғамбарымызға айтып отыр. Ең жақсы сөзді айтсын дейді. Өзара. Өзара сыртта барлық жерде ең әдемі сөзді айтсын дейді. Яғни дұрыс сөйлесін, бір-бірінің намысына тимесін, бір-бірін мазақтамасын, бір-бірін кемсітпесін. Бір-бірін ренжітпесін. Жаман сөз айтпасын деп отыр. Неге? Арғата себебін айтады. Инна шайтана янзағу байнахум. Шайтан, егер де дұрыс сөйлемейтін болса, сол сөзді пайдаланып, араларына от салады деп отыр. Шын мәнінде дұрыс сөйлемейтін болсаң, біреуді мысалы үшін намысына тиіп кетсең, болмаса әкесінен, шешесінен боқтап қойсаң, немесе ата-бабасына бір тіл тигізіп қойсаң, ана жер төбелес болады сосын. Әсіресе қазақ. Сөз көтере алмаймыз біз. Солай ғой. Жарайды деп қойып отыра алмаймыз біз. Сен не деп отырсың деп шығамыз. Сөзіңе жауап бер деп. Солай ғой. Шайтан от салады деп отыр. Дұрыс сөзді айтыңдар араларында. Ал уағыз, дағуат, Алланың жолына шақыру, ол ең көркем сөзбен болады. Уәл мауизатил хасана. Жүректі жібітетін, адамды баурайтын, адамды тартатын, сенің оған деген жанашырлығыңды, қамқорлығыңды, оған деген мейірімділігіңді, оған деген жаныңның ашып, жақсылық ойлап тұрғандығыңды көрсететін әңгімемен болу керек. Жай ғана әдемі сөз емес. Сен уәл мауиза деген, мауиза деген ол жүректі жібітетін әңгіме деген сөз. Баурайтын адамның жан дүниесін әңгіме. Сосын арғырата келеді. Үшінші ереже. Уджадилхум биллати хи ахсан. Егер олармен пікір таласу керек болса, сөз ары-бері жаңағы алмастыру қажет болатын болса, дауласу керек болатын болса, онда ең көркем жолмен олармен даулас, пікір талас. Көркем үлгіде. Біреумен пікір таласып атқанда, ол өзінің пікірін айтады, өзінің әңгімесін айтады, біз оны жоққа шығарып бір әңгімені айтамыз. Ол кезде мұсылман адам шектен шықпайды. Ол кезде күнә істерге бармайды, аузына кейін оттап, балағаттап кетпейді. Көркем үлгіде. Адаммен пікір алмасудың, пікір таласудың, немесе дауласудың, дискуссия жүргізудің ережелері бар. Көрінген адам оны жүргізбейді. Оған білім жағынан қауқары жететін, психологиялық жан-жақты тұрғыдан дайындалған, соның шамасы келетін адам жүргізеді оны. Соны айтып отыр, ең көркем үлгіде. Ол дауласқанда, пікір таласқанда, ұрсып, таласып, арғата мысал үшін жаңағыдай бір-бірін жек көріп кететіндер, оларды Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жазғырады, оларды жаман атайды. Уайза хасама фажар дейді. Ондай адамдарды жаңағы дұрыс емес адамдардың қатарына қосады, айтады. Олар егер де дауласатын болса, күнәсіне барады дейді. Бар ғой бізде қазір. Қызыл кеңірдек болып ұрысып, айқайлап, бір-бірін кемсітіп, солай қып кетеді. Жоқ, олай болмайды пікір таласу. Имам Шафиғи рахматуллаһи алейхидің сөзі бар. Қайсы бір ғалыммен пікір таласатын болсам дейді,
оны жеңіп жүрдім дейді. Қандай бір надаммен пікір таласатын болсам, одан жеңілетін едім дейді. Имам Шафиғи. Надан, яғни ол қабылдамайды да Имам Шафиғидің сөзін. Имам Шафиғидің сөзін ұқпайды да ол. Өткенде анау Октаммен болған әңгімені айтып бердім ғой. Ұқпайды. Ережені айтып тұрсың, ұқпайды. Надан сондай болады. Енді екінші бір риуаятта келеді. Ибн Аббастан келеді. Қалат Құрайш дейді. Құрайш аяттың түсуіне байланысты. Қалат Құрайш лин-наби саллаллаху алейхи ва саллям. Бұл енді Құрайш өкілдері, жаңағы мүшриктердің үлкендері, олар өздерінің өкілдерін бір рет қана жібермеген пайғамбарымызға. Бірнеше мәрте жіберіп отырған. Қайта-қайта әрекет жасаған. Нахну нуатика миналь мали ма такуну бихи ағна раджулин би Мәкка. Қараңыздар әңгімесін. Бұл не деген әңгіме? Саған сондай мал мүлікті береміз дейді. Пайғамбарымызға айтып отыр. Құрайштың жаңа өкілдері. Сен Меккедегі ең бай адам боласың дейді. Енді арғы жақта жалғастырып отыр. Тәсіл ғой. Бірінші ақшамен қызықтырып көріп отыр. Екінші айтады: "Уануза вуджука манчит". Кімді қаласаң осы Меккеде сол әйел, сол қызға сен үйлендіреміз дейді. Не деген ұсыныс? Қандай қыз саған қызықтырып тұр, соған үйлендіреміз деп тұр. Енді солай ғой. Адамның ең әлсіз жері Алла Тағала Құранда айтады: "Зуйина лин-наси хуббуш шахавати минан-ниса". Ең бірінші әйелді айтып отыр. Минан-ниса. Бұл дүние мен әйел, бұл дүниедегі бізге ең үлкен фитна, ең үлкен сынақ. Мал-мүлік, мал-мүлік. Және әйел деген ең үлкен сынақ бізге бұл өмірде. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол екеуін айтады. Осыдан үлкен сынақ мен үмметіме қалдырған жоқпын дейді. Дүниемен әйел дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Сол екеуінен бастап отыр қарасаңыздар. Уа натаа ақибак. Яғни намши халфа. Яғни сенің артыңнан ереміз деді. Сен артыңнан, яғни ең бай адам сен боласың. Миллиардер. Екінші ең сұлу, ең көркем, ең керемет әйел сенікі. Екінші. Үшіншісі сенің артыңнан ерем, сен біздің көсеміміз, лидеріміз боласың деп отыр. Сен біздің басшымыз боласың, артыңнан жүреміз. Бірақ шарттарын қараңыздар. Ва такуфу ан шатми алихатина. Сен біздің құдайларымызды сөгуді тоқтатасың дейді. Шарт. Енді ол тегін емес қой. Сонша мал мүлік береді, керемет сұлу әйелді оған тауып береді. Қалай тегін болады ол? Және оны лидер қылып, жоқ. Оның несі бар? Қарама қарсы. Шартымыз бар. Фаилам тафаал. Яғни біздің былай қарағанда сен біздің бұттарымызды мойындайсың деп отыр ғой. Бұттарымызды мойындайсың деп отыр. Арғы айтады: "Фаилам тафаал ли, фанахну нарид алейка хислатан вахида, ва хия лана ва лака салах". Егер олай келіспесең дейді, онда саған бір мәселені ұсынамыз дейді. Жақсы, сен әйелге келіспедің, қызықпайсың, мал мүлікке қызықпайсың. Шынымен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға әйел, мал мүлік ол Алланың елшісі. Күнделікті Жәбірейіл алейхиссаламмен тікелей байланыста. Алланың құзырындағы Алла беретін сый-сияпатты, нығметтің барлығын күнделікті Жәбірейіл алейхиссаламнан естіп, көріп, сон үміт етіп, барлығын кәдімгідей көзімен көргендей болып жүрген Алланың елшісі не алады ол дүниенің? Ана жаңа топырақтан жаралған бір қызға қызығып, болмайтын мысал үшінге жаңағыдай темірлермен мысал қағаздарға қызығып, не алады ол? Пайғамбар ғой, Алланың елшісі ғой. Келіскен жоқ әрине. Сосын олай болатын болса былай. Бір нәрсені ұсынамыз. Ол саған да қайырлы, бізге де қайырлы деді ұсыныстар. Ана хоттардың бәрі неғып келісіп келген ғой алдын ала. Не айтамыз, Мұхаммедпен қалай? Сосын өзара келісіп келгенде бірінші мынаны ұсынып көрейік. Егер болмайтын болса, онда екінші вариант. Бірінші А, екінші Б. Вариант Б кетіп отыр. Та'буду алихатана сана. Аллата вал узза. Лат, ал узза деген ол
Құрайыштарының ардақты құттарының екеуі, ардақты құттарынан. Ол қатты құрметтеп жаңа үлкен құттарынан. Айтып отыр, соларға сен бір жыл құлшылық жасайсың дейді. Бір жыл Лат Узда құлшылық жасайсың. Ва нахну на'буду илахака сана. А біз сенің құдайыңа бір жыл табынамыз дейді. Принцип жоқ та. Принцип жоқ бұларда. Енді жаңағыдай мысал үшін ке, оның бетін қайтару үшін сен ақшаны да береміз, саған мысал жаңағыдай әйел тауып береміз, артынан жарай жүрейік, тек сен мынаны істеме деп айтқанымда принцип жоқ та оларда. Оларда иман дұрыс емес те дар. Өздерінің құдайларына деген имандары дұрыс болмай тұр ғой өкінішті. Ол өздерінің құдайларына опадар болмай тұр да бұлар. Сол кезде фаназалатис сура дейді. Осыдан кейін мынау жаңа кафирун сүресі түсті дейді. Қул я айюхал кафирун. Ей кәпірлер, айт оларға. Ла а'буду ма та'будун. Сендердің құлшылық еткендеріңе мен құлшылық етпеймін. Енді неге бұл жерде қайта-қайта қайталанып отыр? Ла а'буду ма та'будун. Уала антум а'бидуна ма а'буду. Уала ана а'биду ма а'бадту. Мен де сендердің құлшылық еткендеріңе құлшылық етпеймін. Қайта-қайта неге қайталанып отыр? Себебі Құрайыштар осындай ұсыныспен пайғамбарымызға бір емес, бірнеше мәрте жіберген дейді. Мана көрдіңіздер ғой, басқа ұсыныс болды, мына жерде басқа ұсыныс. Осындай ұсыныспен қайта-қайта жібергеннен кейін Алла Тағала бұл жерде аяттарды қайталап айттырып отыр дейді, қайта-қайта. Шегелетіп. Сосын тағы бір мәселе неге қайталап отыр? Бұл жерде подтвердить етіп отыр дейді. Қайта-қайта қуаттап, нығайтып айтып отыр дейді. Яғни ол мүмкін емес деген сөз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның олардың ұсынысына келісуі мүмкін емес екендігін білдіру үшін қайта-қайта солай келтіріп отыр дейді. Сендердің құлшылық еткендерге мен құлшылық етпеймін. Сендер менің сыйынғаныма сыйынбайсыңдар. Мен сендердің сыйынғандарыңа құлшылық еткендеріңе құлшылық етпеймін деп қайта-қайта оларға мүлдем үміт қалдырмау үшін солай түсіп отыр аят дейді. Үміттері болмау үшін пайғамбарымыз келіседі ау деген мәселеде. Сосын тағы бір не, бұл жерде ғұламалар айтады, олардың істерінің құлшылық жасап атқандарының қаншалықты үлкен күнә екендігін Алла Тағала осылай қайталап білдіріп отыр дейді. Олардың Аллаға серік қосуларының, олардың адасуларының қаншалықты ауыр екендігін, қате екендігін, соны кәдімгідей ұлғайтып, соны үлкейтіп көрсетіп беру үшін әдейі солай қайта-қайта қайталап келіп отыр дейді аят. Енді тағы бір несін айтады. Біріншіде ла а'буду ма та'будун. Қазір сендердің құлшылық жасап атқандарыңа мен құлшылық қылмаймын. Уала антум а'бидуна ма а'буду. Сендер менің құлшылық қылатқаныма болашақта да құлшылық қылмайсыңдар дейді. Қазіргі уақытта да, болашақта да айтып отыр дейді. Әр қайсысында, әрбір аятта сондай түсіндірме бар дейді. Соны қайталап отыр дейді. Мүмкін емес ол дейді. Сосын тағы бір мәселе бар. Бұл аят біз мұсылман еместердің барлығына қазір айтатын, оларға барып, "Ей кәпірлер" деп жаңа айтатын ондай сүре емес бұл. Бұл сүре арнайы бір жағдайға қатысты түсіп отыр. Бірақ ол біздің ұстанымымыз болып, көкейімізде жүру керек. Бірақ оны Алла Тағала осылай айтып отыр, айт деп айтты пайғамбарымызға. Біз оны айтуымыз керек енді барып кәпірлерге деген түсінік дұрыс емес. Бұл жерде сондай ұсыныспен келген кәпірлерге Алла Тағала жауап ретінде жіберіп отыр. Жауап ретінде түсіріп отыр. Сондай оқиға болса, біреулер келіп, мысал үшін ке, сендер біздің құдайымызға табыныңдар бір күн, бір апта, екінші аптада сендер кеп табынамыз деген секілді әңгімеге ол кезде айтамыз. Абылай күнделікті кәпірлерге, сосын күнделікті мысал үшін ке, мұсылман еместерге біз кәпір деп айтуымыз болмайды ол. Ол кәпір, ол сен кәпір деп жаңағыдай болмайды ол. Оның үкімі кәпір шығар. Бірақ оның өзінің
діні бар, сол дінімен оны христиан дейміз, немесе оны яхуди дейміз, немесе оны буддист дейміз. Бірақ үкімінің барлығы бір шығар, ол көкейімізде, ол ұндай көзқарас сеніміз бар. Бірақ оны барып, ей сен кәпір деп айтуға болмайды ол. Ол исламның тәсілі емес. Алла Тағаланың өз Құранда не дейді? Я әхләл китаби дейді. Я әхләл китаби, ей кітап иелері дейді. Ей кәпірлер, Исаны Құдай деген, немесе Мусаны осылай жаңағыдай Мусаға қиянат жасаған кәпірлер деп ол айтып тұрған жоқ. Кітап иелері дейді. Неге сендер бұлай етесіңдер? Неге ақиқат жасырасыңдар? Неге сендер жалған мен ақиқатты араластырып жібересіңдер? Неге сендер қарсы боласыңдар, күпірлік етесіңдер? Кітап иелері деп атайды да. Осылай жұмсақ тілмен, сондай әдеппен қалай біз олармен мәміледе болуымыз керек, осылай Құран үйретеді. Сондықтан бұл жердегі аят, бұл сүре біздің ұстанымымызды бекітеді, біздің принципімізді бекітеді. Біз басқа діндегілермен қалай қарым-қатынаста болуымыз керек, оны бекітеді, бірақ оларға барып күнделікті бұл сөзді айтып ескерту емес, мақсат ол емес. Мақсат біздің осы сенімімізді бекіту. Содан кейін бұл сүреден тағы бір байқайтын мәселе, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның принципінің мықтылығы. Әрбір мұсылманда сол нәрсе болу керек. Біз Алланың жолында, Алланың жолында, мынау ақиқат жолында біз Алладан басқадан ешқандай қорықпауымыз керек. Ля яхафуна филлахи лаумата лаим. Біреу жазғырады, біреу мысал үшінге жаңағыдай күледі, біреу жоқ, ондай болмау керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтады: кімде кім адамдарды риза қыламын деп Алланы ренжітетін болса, Алланы ашуландыратын болса, онда Алла Тағала одан ашуланады, адамдардың бәрі теріс бұрылып кетеді дейді. А кімде кім Алланы разы қыламын деп адамдарды ренжітіп қоятын болса, Алла Тағала оған разы болады дейді. Бір, және анау адамдардың бәрін түбінде әкеп оған риза қып қояды дейді. Себебі адамдардың жүректері Алланың құзырында. Қалай қаласа, солай Алла Тағала оны аударады, төңкереді адамдардың жүректерін. Жүрек деген араб тілінде қалп деп аталады. Қалп. Қалп деген не? Қалп деген аударылып, төңкеріліп тұратын нәрсе деген сөз. Жүрек, адам жүрегі солай. Бүгін кәпір болып тұрған адам ертең мұсылман болып кетуі мүмкін. Бүгін мұсылман болып, қырғын тақы болып тұрған адам ертең кәпір болып, немесе күнәһар болып, пасық болып адасып кетуі мүмкін. Хадис бар, білесіңдер. Бір адам жәннаттың амалын жасайды дейді. Жәннаттың амалын жасай береді, жасай береді. Жәннат пен оның арасында бір ғана кез қалады дейді. Бір кез деген менімше осы бір қол. Бір кез ғана қалады. Бұл жәннатқа бір қадам қалып тұр ол кіруіне. Бірақ сол кезде ол тозақтың амалын жасайды да тозаққа түседі дейді. Соңғы амал. Білмейсіз сіз. Өміріңіз қай уақытта түгейді білмейсіз. Қай уақытта біздің ажалымыз келеді білмейміз. Ажалдан алдыңғы жағдайымыз қалай болады оны бір Алла біледі. Біз соған дайын жүруіміз керек әрдайым. Сосын хадистің екінші жағы айтады. Біреу тозақтың амалын жасайды дейді, жасай береді, жасай береді, жасай береді, тозаққа кіруге бір кез қалады дейді. Бір ғана қадам қалады. Жәннаттың амалын жасайды да жәннатқа кіреді дейді. Сол үшін Алла Тағала ақырын берсін деген қазақтың сөзі сол үшін қалыптасқан. Құдай ақырын берсін дейміз біз. Ақыры қайырлы болсын дейміз. Солай ғой. Осы хадистен келіп шыққанда ол. Адамның соңғы ісі қалай болады, соған байланысты. А бірақ соңғы ісіңіз қай уақытта болады, оны бір Алла ғана біледі. Мүмкін соңғы ісіміз осы бүгінгі сұхбатымыз шығар, бір Алла біледі. Кімнің соңғы ісі, қай ісі екенін бір Алла біледі оны. Ешкім өзіне кепілдік бере алмайды. Мен әбден нәпсінің құмарлығымен жүріп-жүріп алайын, содан кейін соңында өмірім соңын жақындағанда, таяғанда Құдайға шығып намаз оқиым, үйтем-бүйтем, сөйтем де Алла жақсы адам болып шығамын. Жоқ, олай болмайды. Ол сен соңғы ісіңнің
білмейміз бе? Пайғамбарым саллаллаху алейхи уассалам Алла тағала айтты: "Уа лау кунту а'ламул ғайба ластакфарту минал хайр" дейді. Пайғамбарымызға айтып отыр: "Сен айт оларға, егер мен ғайыпты, болашақты алдында не күтіп тұрғанын білетін болсам, бүкіл жақсылықтың бәрін өзіме жинап алатын едім" дейді. Шынымен де солай. Егер мысалы алдымызда қандай қауіп тұр, қандай мысалы пайда тұр, бәрін біз алдын ала біліп тұрсақ, бүкіл зиянның бәрінен қашамыз да жақсылық жолдарының бәрін түсіп аламыз ғой. Өміріміздің қызығы да қалмайды ол кезде. Өмірдің бәрі рутинный болып кетеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тайған жоқ принципінен. Қанша анау қызықтырды, қанша мысалы олар келіп ұсыныспен келді, қаншама жаңағыдай көзді қызықтыратын болсын, нәпсіні қызықтыратын ұсыныстарды айтты, бірақ болған жоқ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің принципінде ұстанымында тұрды. Мұсылман адам осылай болу керек. Соны үйретіп отыр ол жерде. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Хунайн ғазауатында, білесіздер ғой, Хунайн ғазауатында түсініспеушілік болды. Хунайн ғазауат деген, Хунайн деген жерде шайқас. Кімдермен? Мүшріктермен шайқас. Сол жерде түсініспеушілік болды да Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям белгілі бір деңгейде қиын жағдайда қалып кетті. Сахабалар тарқап, шашылып кетті әскер. Жеңіліп қалатын секілді болып тұрды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол жерде қайсарлық танытып қайтқан сахабалардың бәрін жинап алды. Пайғамбарымыз қаза болды, оққа ұшты деген секілді әңгімелер шығып, бәрі тентіреп қалды, далбасылап қалды сахабалар. Сол кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деді? Қорыққан жоқ Пайғамбарымыз. Барлығы шашырап, өзіне қауіптеніп тұрған кезде. "Ана ан-набийю ля кәзиб, ана ибну абдул-мутталиб" деді. "Мен пайғамбармын, мен жалған емеспін" деді. "Мен абдул-мутталибтің баласымын" деп бәрін жинап алды қайтадан сахабаларды. Сөйтіп соңында жеңіске жетті қайтадан. Міне қайсарлық. Өзінің ұстанымында берік тұру. Муса алейхиссалам Фирғаун артынан қуып келе жатыр. Теңіздің алдына келді. Еврейлер сүйреп келеатқан еврейлердің бәрі далбасылап, барлығы Муса алейхиссаламға күмән келтіріп, бітті ұсталатын болдық, сен бізді құрттың, одан да сол жаңағы пирамидаларды соғып жүре беруіміз керек еді деп жылады. Сөйтті, пирамидаларды соғып жаңағы 2,5 тонна тастарды көтеріп жүре беруіміз керек еді, аман қалатын едік деп. Өлтіретін болды енді перғауынды. Сол кезде Муса алейхиссалам сасқан жоқ, қайсарлық. "Инна Робби, инна мағия Робби саяхдиин" деді. "Менімен бірге Раббым бар, мен тура жолға бастайды" деді. Сөйтіп аналардың бәрін есін жиғызды. Раббымыз бізбен бірге деп. Сосын арғата Алла тағаладан уахи келді, асатаяқ тастады, теңіз жарылды, құтылды да кетті. Соншалықты пайғамбарының қасында жүріп, сондай істерді жасады да бұл еврей деген. Олар, яхудилер сондай істерді жасады. Сондықтан біз өзіміздің дінімізде, өзіміздің ұстанымызда, өзіміздің ислами принциптерімізде берік болуымыз керек. Ешқашан таймауымыз керек. Сосын тағы бір мәселе бар. Жаңа шайтанның мәселесін айттым ғой. Шайтан ол Алла тағала ант берген, серт берген. Мен барлық күш-жігерім жұмсап, тура жолыңнан оларды тайдыру үшін тура жолын отырып аламын деп. Яғни діннің дұшпандары, мұсылмандардың дұшпандары, яғни жалпы біздің елімізге жақсылық ойламайтын адамдар, тараптар, олар барлық тәсілдерімен азғыруға, барлық тәсілдерімен бізді адастыруға әрекет жасайды. Түрлі-түрлі тәсілдер. Көрдіңіздер ғой, қаншама ұсыныстармен келіп отыр. Біз ондай провокацияларға, ондай мысалы азғыруларға бейіріліп қалмауымыз керек. Оларға алданып қалмауымыз керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям алданған жоқ. Сол секілді алданбауымыз керек. Кейбіреулер мысалы ақшаға сатылып кетіп отыр. Кейбіреулер мысалы басқа дүние. Оларды біреуін апарып бір керемет қылып жаңағыдай ұмраға апарып қайтса бітті, соның мазхабына өтіп кете салады. Болмаса бір демалатын жерге апарып, демалдырып келсе бітті, соның жырын сөйлеп, мақтап, кітап жазып сүйіп шыға келеді. Болмайды олай. Олай болмайды. Біздің өзіміз ұстанымыз бар. Біз ақшаға, дүниеге, немесе өмір дүниенің қызықтарына, нәпсінің шахваттарына сатылмауымыз керек.
Егер де ол біздің принципімізге, ол біздің ұстанымымызға, ғасырлардан бері келе жатқан ақидамызға, мазхабымызға қайшы келетін болса, бітті, болмайды ол. Алла Тағала адастырмасын. Алла Тағала ешқандай уәсуасаға, азғыруға берілетін құлдарынан етпесін. Алла Тағала елімізді бәледен, жаладан сақтасын, фитнадан сақтасын иншалла. Алла разы болсын баршаңыздан.